Бәріне сәлем достар, сендер мен бүгін Берік. Бүгін біз картаның екінші бөлімін жалғастыратын боламыз. Криперлер жүр, мына жерде былай өтіп кетейік. Мына скелетті өлтіріп алайықшы. Бәсерде өлмейміз. Все, достар, дерк өлтіріп жібердік бұны. Ан жақта крипер жүр. Бұл паркурды қайтадан өтейік. Міне. Мен 10 минутқа шейін түсіремін видеоны. Әлі секунд, 1 минут өткен жоқ әлі. Мына жерде алдыңғы видеода жар жіберген бұл нені. Міне достар, мына үстіне міндік. Крипер жүр ана жерде. Ей! Достар, амал жоқ енді басқа. Осыны жеуге тура келеді. Сердце толып алсын міне. Хоппа, міне киіп алдық. Броня. Штаны жоқ, штаны. Осылай өлтіріп тастайық. Достар, мен кәдімгідей секіре алмай жатырмын бұл жерге. Мына жерде бір проход болуы мүмкін. Ой. Мінетін бір нәрсе бар ма? Бұл картанасы. Лайк басыңыздар міне. Біз осындай әрекетке барып жатырмық міне. Что-то мына жаққа өліп жатқан. Достар, біз мына жақта секіре алмай жаттық. Что-то біртүрлі. Все, достар, мына жақта есік жоқ екен, сондықтан мен дұрыс жасады деген ойдам. Мына жер жабысқақ жаман. Хоппа, достар. Видеоны смел лайк. Ту, мынандай видеоға кім лайк қойсын? Мен былай айтқанда паркурден өте алмайтын сияқтымын. Бұл паркур нубтар смел өтіп кетеді, ал мен неге өте алмайтын? Достар, мен баяғыда профессионал болғам. Қазір что-то оны айтамын, мен профессионал болып көрген жоқпын. Ой, тағы мына жерден. Хоппа. Кешегіден қарағанда тез өттік. Достар, мен алдыңғы видеода мына жерден бір кілт не есік көргенмін, соған мен де сол жаққа шығайын деп едім, бірақ міне осы жер. Бұл жерде бір мынандай болған. достар, біз мына суретте тұрып, міне сурет бар ғой. Ана телевизорге шығуға болады экранына, бірақ шықпай ақ қою оған. Міне жаңа осы жерден соған барғым келді. Ана телевизорге баруға болады, бірақ кәдімгідей ананың үстімен бе барасыз. Бізде жалко қанат жоқ. Йо, прикинь, достар, менің жизнім жаңа оңайлықпен кеткен жоқ. Крипер. Опытқа. Қылыш ұстап алайық. Мына дурацкий не екен? Ой, паркур. Бұл телевизордың үстінде шығатын проход сияқты. Білмеймін, телевизорге міне аламыз ба, міне алмаймыз ба? Негізі екі адаммен ойнау керек бұны. Бірақ мен өзім ойнап жатырмын. Біздің түсіріп жатқанымызда 6 минут болды екен. Жай ғана осындай. Қазір мен стокқа қоятын боламын. Мына достар, жаңағы не телевизорге шығатын не емес екен, мынау екен. Осы жаңа шығып осылай осылай театр едім. Сонда не бар екен? Мынау достар, мен творческийге айналдырып қойдым. Мына творческий бұл. Жаңа ұшып не болып жатыр деп ұшып барып едім. Негізі мен читер емеспін, читер деп ойлап қалмаңыздар. Мен енді бірінші рет осылай істеп тұрмын. 7 минут өткен. Былай істеп көрейік. Өйткені бұл невозможно сияқты. Міне болды. Ары міндік десек те болады. Бұның үстінде не бар? Маған сол қызық болып тұр. Тағы осындай. Бұның екінші бөлімі бар сияқты міне. Үшінші бөлімі. Өйткені біздің видео мало болып жатыр. Мен бір күні ловушка қалай жасау керек екенін түсіретін болам. Міне 8 минут өтті. Бұл карта онша олатқан жоқ. Достар, біз қуып жатырмық. Достар, сендермен мен болған Берік. Бүгін біз Майнкрафт карта түсірдік, екінші бөлім. Сендермен болған мен Берік. Бәріне сау саламат.